Тренинг-кафе бұл тағдырдың тауқыметімен тірі жетім атанғандар мен дене қимылы шектеулі жандардың қызмет істеп табыстауына жол ашатын мекеме. Бұл орталықта дәл қазір 10 мүмкіндігі шектеулі жан аспаздық өнерін меңгеріп жүр. Солардың бірі Вадим Нестеров. Я вот когда сюда пришел. Бұл жерде көптеген нәрсені үйреніп жатырмыз. Негізі мүмкіндігі шектеулі жандардың қолынан біраз нәрсе келеді. Қазір мен тағамның 10 түрін әзірлей аламын. Болашақта толыққанды жұмыс істеп, интернаттан шығып, өз үйімді салып жақсы өмір сүргім келеді. Әзірге тренинг-кафе келушілерге қызмет көрсетіп жатқан жоқ. Мамандар бұл жобаның толық іске асуында біршама кедергілер бар деп отыр. Біздің бұл балдардың жан саулығы сол зақымдалған. Бірақ жан саулығы зақымдалған адам жоқ деп айтуға бола ма екен? Әркім жылайды, жыламайтын адам жоқ. А бұл балдардың көпшілігі бұлар жетім балдар. Сондықтан жетім болды деген бір фактыдың өзі жеткілікті ғой өмір бақи жылауға. Ал одан кейін бұлар қазір оқуда, карьерасы, жұмысы, іштемесі жоқ. Неге ондай отыру керек? Сондықтан былай санап көрсек, бізге қоғамға өте бұл ықпайлы. Бұлар өздері жұмыс жасап, өздері бақсы. Онда біз диспансер, стационар деп ақша таратпаймыз ғой. Психологтардың айтуынша, қоғамымызда менталді ауытқуға ұшыраған жандарға жақтырмай қарау үрдісі байқалады. Себебі кафе қызметі біріншіден жауапкершілікті, сана сезім сау адамдарды талап етеді. Айта кетейік, инва кафе деген ұғым шетел үшін таңсық емес. Мәселен, Стамбул, Тель-Авив, Прага, Люблин атты батыстың әйгілі қалаларында бұндай аспаздық орын бұрыннан халыққа қызмет жасап келеді. Бұлар өз негізі бәрі қабілетті балдар ғой. Енді бұлар да сондай өздерінің өмірдің несімен тауқымет дейміз ба? Бұлар жауап тастаған бір жерге апарып. Енді жауап тастағанда бұлардың бәрін шектеулі. Шектеулі болғаннан кейін бұлардың өздерінде бойларында қабілеттерін көрсете алмайды деп ойлаймын. Енді көріп тұрғанда, енді қазір көріп тұрсыз ғой, бәріне бұлар қабілетті. Тамақты да істейді, осы зыр жүгіріп, осы өзіміздің балдарымыздай болып кеткен енді. Жалпы тренинг-кафе Азия психосараптама орталығы әзірлеген жоба. Мүмкіндігі шектеулі жандар бұл жерде қонбайды. Оларды арнайы микроавтобус интернаттан алып кетіп жүреді. Болашақта іске қосылатын тренинг-кафеде 20-ға жуық адам жұмыс істемек. Келушілер түскі асты 500 теңге көлемінде сатып алады дейді мамандар.